Барлығыңызға сәлем, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен ұзатуы жақындап келе жатырған, күйге шыққалы жатырған аруларға арнап, өзімнің кеңеске толы, лайфхактарға толы, менің жүрген қателіктерімді жібермесін, менің пайдаға асырған нәрсемді олар да пайдаға асырсын деген мақсатта бүгін қыздар қауымына арнап видео түсіріп отырмын. Бұл жерде өте пайдалы кеңестер болады. Сол себепті дәптеріңіз болса, блокнотыңыз болса, қолыңызға алып, менің айтқан кеңестерімді түртіп алып, пайдаға асыруды ұмытпаңыздар. Көпке созбайын, бастайық. Мен бірнеше кеңестер жазып алдым, есіме түскендерін жаздым. Есіме түспегендер болса, тағы да жинап екінші бөлім түсіретін боламын. Ол да сіздің белсенділіктеріңізге, сіздерге шынымен де пайдалы болғанына байланысты. Ең бірінші кеңесімді тамада және тойханаға байланысты айтқым келіп тұр. Тойыңыз енді көп той жазда болады ғой. Сол себепті жарты жыл бұрын барлығын броньдап қоюға, ақшасын төлеп, орныңызды алып қоюға кеңес беремін. Өйткені көп жақсы жерлер тіпті жарты жыл бұрын да брондалып қояды екен. Мысалға, менің тойым тамыз айының басында болатын болса, ақпан айында іздегенде кейбір жерлер бос болмаған болатын. Сол себепті жақсы өзіңіздің талғамыңызға сай жерді іздеп, енді өзіңіз сол қалада болуыңыз мүмкін, басқа қалада жұмыс істеп жатыруыңыз мүмкін, бірақ та дұрыстап қарап, отзывтарға қарап таңдағаныңыз дұрыс болады. Өйткені кейбір кездерде, мысалға, ресторан жақсы болады да, тамағы жаман болуы мүмкін. Кейбір кездерде болды мынандай бір жағдайлар, мысалға, ресторан жақсы, бірақ поварлары шамалы болып, тамақ өте шикі болып, қонақтардың алдында кішкене ұят болып қалған нәрселер болды. Сол себепті соның барлығына назар аударып, өзіңізге ұнайтын талғамыңызға сай тойхана таңдауға кеңес беремін. Мысалға, менің талғамымда ашық түсті, кәдімгі жап-жарық, өте кең болғанын қаладым, және де менің принципім былай болды. Мен той жасайтын, менің ұзатуым болатын тойхана 2 этажды болмау керек, яғни астан кіресің, жоғарыға көтерілесің, түсесің деген сияқты ондай мүлде ұнамайды маған. Сол себепті мен кіргенде бірден бір қабатты болғанын қаладым. Дәл солай менің ұзатуымда сондай жерде болды. Ашық түсті, жап-жарық, өте кең, столдар кәдімгідей жабысып бір-біріне отырмайды. Және де ең бастысы бір қабатты кірдің, қалыңдықтың өзінің бөлмесі бар, туалеттері барлығы тап-таза, әп-әдемі, фотозоны қоятын жері бар, және де бірден жаңағыдай жоғарыға көтеріліп жүрмей, сол жерден бірден залға кіріп кетесің деген сияқты. Менің талабым сондай болды, және талабыма сай таптым. Солай жаңағыдай бағасына, енді өзіңіздің талғамыңызға қарай ерте қарауға кеңес беремін. Дәл солай тамаданы да. Енді тамаданы көп адамнан сұрастырып білген жақсы, өйткені шынайы отзывтар үнемі жақсы көмектесетініне сенемін. Енді менің тамадам, менің көп жерден көрген, көп жерден той жүргізгенін көріп ұнаған адам болды. Бірақ та оның көп тойды жүргізіп, жазда қолы мүлде бос болмағандықтан, тойға әбден тақап, той туралы сөйлесу керек болған кезде оның мүлде қол босамай қалғаны мен үшін кішкене стресс болды. Сол себепті сол жағын кішкене ойласаңыздар болады. Бірнеше адамнан сұраңыздар, бірақ та 1-2 ай қалғанда іздеп, 1-2 ай қалғанда қозғалмаңыздар. Өйткені пысықтардың барлығы, как минимум, жарты жылда барлығын броньдап ақшасын төлеп қояды. Қызықты, өзінің қолапайсыз, оңтайлы кезде емес, қайдағы жоқ кезде, онша емес, приколдарын тыға беретін емес. Халал той болса халал тойды, немесе арақпен болатын болса арақпен тойды дұрыстап жүргізе алатын, яғни сіздің тойыңызды қалай өткенін қалай сондай етіп өткізе алатын адамды іздегеніңіз дұрыс болады. Және де ең бастысы отзывтарды айналаңыздан іздеп көріңіздер, сұратып көріңіз. Өйткені шынайы отзыв Инстаграмнан емес, таныс біреуден сұраған отзывқа адам әлдеқайда қаттырақ сенетініне мен сенемін. Сол себепті осы нәрселерді жарты жыл, кем дегенде жарты жыл бұрын броньдап қоюға кеңес беремін. Келесі қозғалатын маңызды тақырып ол видеограф, фотограф, мобилограф. Ең қаладағы востребованный, барлығы түскісі келетін, фотоны да, видеоны да күшті түсіретін мамандар, оларды да жарты жыл бұрын, тіпті 1 жыл бұрын броньдап қоятындар бар. Мысалға, менің күйеуім екеуміздің тойымызда бір фотограф болды, өйткені оның жұмысы бізге қатты ұнайды, және жеке танысымыз болғандықтан, соның көмегіне, соның услугысына жүгіндік. Және де оның мысалға қазір жаз айларына, тіпті алдағы шама уақыттан кейін болатын тойларға бронь ерте жүріп жатыр. Сол себепті өзіңіздің талғамыңызға сәйкес фотограф, видеографты тауып, қарап,
олардың услугасын қарап броньдап қоюыңыз керек болады. Өйткені мысалға маған ұнаған фотограф менің кейбір класстастарыма, подружкаларыма ұнаған жоқ, бірақ маған қатты ұнады. Өйткені ол кісі жаңағыдай күйеуіміз сәл ағаштау болдық. Жаңағыдай қалай позировать етеміз, қалай фотоға түсеміз мүлде білмейміз. Сол жағынан ол бізге қатты көмектесті. Былай тұр, бір-бірлерің былай ұстаңдар деген сияқты сол жағынан өте қатты көмектесті. Сондай проф болса, және де андай шыдамды, сабырлы, сондай болса жақсы болады. Өйткені ойлаңыздар, сіздер позировать ету білмейсіздер, ұяласыздар. Тем более ол жерде кәдімгідей анда бару керек, мында бару керек, фотоға түсу керек, бүйту керек, сөйту керек, миыңызда соншама шаруа. Сізге ол көмектеспей, керісінше ашуланып, мыналар не бір ағаш сияқты, бүйткен сияқты деп недовольны болып тұрса, ол сізге әсер етеді. Сол себепті клиентпен жақсы жұмыс жасай алатын, фотосын жақсы түсіре алатын және де жауапкершілікпен қарайтын адам болса, тіпті жақсы болады. Мысалға біздің фотографымыз, оның біздер жаңағы фотосын және фото книгасын алдық, фотобук. Ұзатуға бөлек, тойға бөлек, өте әдемі, өте сапалы шыққан. Енді қазір өзімнің қолыма тиген жоқ, ол өзімнің қаламда, Орал қаласында, бірақ ата-анам көрді, өте сапалы, мықты деді, бізге қатты ұнады деді. Яғни бағасына сай жасалған деген сияқты. Және де бір жақсы, оның жауапкершілігі мол. Мысалға біздер баратын жерге ол ерте барып қойды, мысалы той болатын жерге ол барып ерте дайындалды деген сияқты. Өйткені пунктуальность той күнінде өте маңызды. Бір маман өзінің жұмысына кішкене кешіксе, ол визажист болсын, тамада болсын, бірдеңе болсын, кешіксе, ол саған қосымша стресс болады. Сол себепті жауапкершілігі мол, пунктуальный адамды таңдаған дұрыс болады. Дәл солай видеограф. Видеографты мен енді өзімнің қаламдағы видеографтарды өте қатты білген жоқпын, бірақ жұрттың кеңесімен, түсірген видеосымен қарап таңдаған болатынмын. Ол да Орал қаласында енді өзінің аты шыққан жақсы бір видеограф. Айтқан уақытында жаңағыдай видеосын жіберді фотограф сияқты. Фотограф екеуі ұзақ, біршама уақыт бір-бірін танығандықтан, біршама тойға бірге шыққандықтан күшті коллективный өте жақсы жұмыс жасады. Содан кейін менің тупой сұрақтарыма, не тупой сұрақтарыма жақсы жауап беріп, сөйтіп жаңа клиент ориентированностьті жақсы көрсетті. Сондай мамандарды ерте жалдап қойғаныңыз дұрыс. Мобилографты әдейі бөлек жалдадым. Неге? Өйткені видеографтың енді жұмысы білесіздер, ұзақ, ол тойды басынан аяғына дейін түсіреді. Ол әрине оның мен қосымша алған пакетінде Reels болды. Мен свадебный жаңағыдай подготовкама, қалай айтатын еді, утро невесты дегенді түсіргім келген жоқ, маған ондай тема ұнамайды. Сол себепті мен айттым, тойдан бір Reels болса жақсы деген сияқты. Солай мен мобилографты жалдадым, өйткені маған контент керек болды, маған ертерек видео қаладым. Сол себепті мобилограф тауып, жаңағыдай тоже біреулердің кеңесімен қаншалықты жылдам дайындайды, қаншалықты жақсы жұмыс жасайды деген сияқты. Қыз кәдімгідей ерімге келіп, тойдың басынан соңына дейін түсіріп, маған өте жақсы күшті видео, атмосферный видео жасап берді. Маған қатты ұнады. Яғни осы салада жаңа фото, видео, мобилография саласында мамандармен менің жолым болды. Өйткені оларды заранее бронировать етіп қоюға, оларға ақшасын заранее төлеп, олармен жұмыстануға ниетімді білдіріп қойдым. Көп менен бұрын күйеуге шығып кеткен құрбыларымның өкінетін нәрсесі осы болған. Маған көп рет кәдімгідей шегелеп тұрып айтқан нәрсесі осы болды. Күләш, мобилограф пен фотографқа өзіңнің ақшаңды аяма. Өйткені тойханада болатын фотографтардың фотосын саған ол бере ме, бермей ме білмейсің. Мысалы, мен ата-әжемнің туған күні болды. Фотоны аламын деп әлі жүрмін. Bir жылға жақындап қалды, әлі ешкім жіберген жоқ деген сияқты. Өйткені ол тойхананың фотографы болды. Жіберсе де, жібермесе де сен оған ештеңе істей алмайсың. Содан кейін оның жақсы түсіріп, жаман түсіретінінде сенің хабарың болмайды. Сол себепті жаңағыда мобилограф жалдамағаныма өкінемін. Өйткені тойымнан дейін дұрыс видеом жоқ, қазір естелікке ештеңе жоқ, қарайтын деген сияқты өкініштер болғандықтан мен соның барлығын есіме сақтап, ертерек жақсы видеограф, фотограф, мобилограф жалдап қойдым. Сол себепті сіздердің тойыңыз бірақ рет болады өміріңізде, бірақ рет күйеуге шығасыз, бірақ рет үйленесіздер. Сол себепті ондай жерден маманға ақша аямауларыңызға кеңес беремін. Өйткені сапалы дүние қараған бірнеше жылдан кейін де приятно. Ал ол ақшаны жойып тастағаныңыз бірнеше жылдан кейін есіңізде болмайды. Мысалы, мен қазір неше ай болды? 8-9 ай болып қалды. Өтірік айтамын, 7 ай болды ма әлде? Есімде жоқ ол ақшаны жойған. Жұмыс істедім.
Соны жалдадым. Оны ата-ана тем более түсінбейді. Мысалға мен әке-шешем мүлде түсінген жоқ. Соншама мыңға, почти жарты миллионға соншама адам жалдап деген сияқты. Бірақ мен өзімдікінде тұрдым. Және де жаңағыдай ақша жойғанға тұратын жұмыс болды деп білемін. Келесі пункт ол өзіңнің тойдағы, ұзатудағы образыңды бастан аяқ ойластырып алу. Мысалға, мен той көйлекті көп қараған жоқпын, өйткені менің жүрегіме қатты тиген, кәдімгідей ойымның түбінде қалып қойған, қатты жақсы көріп қалған той көйлегім болды. Басқаларын қарауға тырыстым, ұқсайтындарын. Шынымды айтсам, бір-ақ рет па киіп көрдім бір көйлекті. Оны да қатты ұната алған жоқпын, өйткені ойымнан сол көйлек шықпады. Оның образын құрастыру кішкене қиындау болды, өйткені қолғап болды, ұзын қолғап болды, мына жерге дейін. Содан кейін оған керек әшекейлер болды. Мен оған үйлесетін әшекейді өте көп іздедім. Перчатканың өзін тігуге өте көп уақыт кетті, өте көп ақша кетті. Өйткені біреу тігем дейді, тіге алмай қалады, немесе өтірік тігеді, ужасын тігеді. В общем, ондай нюанстар көп болды. Және де гүлге байланысты нюанстар көп болды. Өйткені мен тірі гүл, кәдімгі жылынып алынған искусственный емес, тірі гүл ұстағым келді, тірі букет ұстағым келді. Менің қалаған букетім орхидеядан болды, бірақ ол кезде сезон болмай қалды. Оны мен білмей қалдым. Ескертіп қойдым. Қарбаласының арасында тағы бір айтуға ұмытып кеттім. Сөйтіп орхидея келуін келді, бірақ та сылбырап, жаңағыдай әрине үлгердік. Фотосессия, анау-мынау деген сияқты ол жерлерде түсіріп үлгердік орхидеяны, бірақ тойға дейін ол букетім шыдамады. Жаңағы сабақтарының жасылы жығып менің заттарыма, одан сылбырап, басы тұрмады. В общем, сіздерге айтқым келгені, живые цветы қаласаңыз, живой свадебный букет қаласаңыз, сіздің қалаған гүліңіздің сезоны сіздің тойыңыз болатын кезге сәйкес келе ме, соны қараңыз. Мен соны білгенде, мүмкін Wildberries'тан ба, басқа жерден ба кішкене түрге ұқсайтын орхидея алар ма едім деп ойладым. Өйткені менің образыма орхидея өте қатты әдемі үйлесетін еді. Эустомаға ауыстырдым, мәжбүр, өйткені роза қатты үйлеспейтін еді. Эустома ең құрығанда эустома более-менее нормально үйлесетін болды. Сол себепті эустомаға тойдың алдында ауыстырып алдым. Бірақ та жаңағыдай гүлдің солып қалған, бүйткен сөйткен артық проблема. Ал мен тойда артық проблема, анау-мынауды енді ешкім қаламайды, мен де қалған жоқпын. Бірақ та сондай нәрсе болып қал, сол себепті сезоныма алдын ала, образыңызды алдын ала полный ойластырып, қандай гүл қалаймын, образымда қандай украшение тағам, даже соның барлығын ойластырып, алдын ала біліп алыңыздар. Мысалға, мен өзімнің тойымда перчатканың сыртынан мынандай бүйтіп киілетін, былай саусақтардың арасынан шығып тұратын, мүмкін көрдіңіздер, мүмкін білмейсіздер, сондай украшение қаладым. Оны алам деп жүргенде уақыт өтіп кетті. Сөйтіп, мен деген өте қымбаттарына тап болып қалдым да, сосын алғым келмей қалды. Сол себепті сондайларды алдын ала ойластырып қоюға болады. Мысалға, перчаткада сондай проблема болып кетті. Көп жер перчатка тігуге қарсы, яғни қарсы емес, енді тіккісі келмейді, өйткені саусақтардың арасын өлшеу, ол өте ұсақ, кропотливый жұмыс. Сол себепті мен деген өте ұзақ перчатка жасайтын адам іздедім. Бір жерге енді өзімнің матам өте қымбат болғандықтан, көйлекті тіктірген мата өте қымбат болғандықтан, оны ысырап қылмайын деп, соған ұқсас, жаңа стречевый, телемеуге болатын, сондай жылтырлығы кішкене ұқсайтын маталарды тауып, мен айтайын ба, бір кем дегенде бір 3 тігіншіге барған шығармын. Олардың әрбіреуі әртүрлі бағада тігеді, яғни матаңның ақшасы бар, сенің уақытың бар, және де тігіншінің өзінің жұмысының ақшасы бар. Ол жерде бір шама енді расход болады. Ол сенің расходың болмаса да, енді кішкене нервіні алып кетеді. Өйткені бір жерге барасын, ужасын еттік береді, саусақтар шошайып тұрады. А мен осылай әдемі болып тұрғанын қаладым. Жаңағыдай түркше айтқанда зариф дейді. Нежно такой, андай аккуратно тұрғанын қаладым. Сол себепті соған да ұзақ уақытым кетті. Тойдың тек сәл алдында нормальный тігінші тауып, сөйтіп тіктік. Күшті шықты бірақ. Сосын оның сыртынан украшениялар қарадым, оны да ұзақ қарадым, жаңағыдай пробныйға тіккен перчаткаларымды алып барам. Сосын сол жерге барам да киіп алам да, украшение сататын жерге барып қарайым, қалай болып тұрады деп алыстан. Сондай образдарымды отойды ойластырдым, өйткені жаңағыдай тойға жақындағанда, мынау қалай болды, сырғамды ұмытып кеттім, браслетті ұмытып кеттім, не тағам деген сияқты ойладым. Ойлағым келген жоқ, жаңағыдай волноваться етіп, переживать, нервничать етіп. Мысалға, менің перчаткам сыртынан мынау тағылмайтын болды.
сыймайтын болды. Сол себепті бос қалмасын деп мен әдемі гауһар тасқа ұқсайтын сақина алдым. Оны қазір фотосын қоямын осы жерге. Осындай нәрселердің барлығын, той образыңызды алдын ала барлығын ойластырыңыз. Мысалға мен ұзатуға қазақша болғанын қаладым. Өйткені енді қазақы болғанын қаладым, патриотпын деген сияқты. Сол себепті өзімнің ұлтымның киімі болғанын қатты қаладым. Оған қоса қатты бір түрлі түсті болғанын қалаған жоқпын, ақ болғанын қаладым. Яғни әр адам өзінің талғамын нақты білу керек та, мынандай қалаймын, мынандай точно қаламаймын деген сияқты. Мысалы, тақияны былай кимеймін дедім, былай қарай киемін деді, мысалға. Сәукеле былай болу керек деген сияқты сондай нәрселер қарадым. Сосын той көйлегім кішкене пышнылау болған қаладым. Ұзату көйлегім. Өйткені той көйлегім кішкене жабысқан, екі түрінде киіп көргім келді. Сосын есіме түсті, міндетті түрде балетка сатып алыңыздар. Мен ерінбей барып, базарға барып, бір 5000 теңгеге ме бір тойға киіп тастайтын балетка алдым. Өйткені сен дейтін той бойы тұрасың, отырасың, тост болады, аяғың шаршайды. Сол себепті билегенде де оңай болсын, жаңа уборныйға шығып келгенде де оңай болсын деп әдемі бір жылтыр бір балетка алып қойдым. Сондай нәрсені тоже ұмытпаңыздар. Менің жіберген единственный қатем ол туфли кеш алғаным болды. Енді қатты мен үшін принципиальный нәрсе болған жоқ, өйткені білдім бір-ақ рет кетінді. Сол себепті кішкене былайда киюге болатын іздедім. Енді Оралда қатты көп выбор болмағандықтан және де аяқ киімді басқа жерден алуға жүрексінемін. Ол сыймай қалуы мүмкін, оны ауыстырғанша тоже уақыт кетеді деген сияқты. Сол себепті Оралда барын алдым енді. Украшенияларыңызды барлығын ойлап алыңыз. Мысалы, мен ұзатуда шаш тағатын болдым. Ол шашымды ухаживать ету керек болды деген сияқты. Сондай нәрселердің барлығын заранее ойлап алыңыздар. Мен мысалға әрине оны арзанға бір жерден алып, шашты өріп, сөйтіп тауға болатын еді. Бірақ мен мамандардан, жасаған кісіден өзінен алуға бел будым. Бұл свадебный образ темісін түсінікті нормально етіп айтқан сияқтымын. Ерекше сұлу көрікті тартынды, дос қызым кеттеріп жүр шатырды, өзіңе барып басамын мауқымды. Қазақтың жігіттері арыстан, оңтүстік, солтүстік, шығыс, батыстан, ақылды, білімді, данышпан, көкту желбіреп көрінеді алыстан. Сай гүлігің сай болып өзіңе, ере бермей әркімнің сөзіне, төрт дөңгелек бар. Сағынамын көздеріңнің арасын, жалғайтын сезімдердің арасын, қалайша ұзап кетіп барасың менен. Жарақтама жанымнан, түзуде қисық қабырғам, көңілдегі дертімнен тек сені мен сауығам. Есірткідей қанымнан жан болдың ғой табылған, сүйіп өтем тек сені, өшір алмай жағымнан. Сағынамын көздеріңнің арасын, жалғайтын сезімдердің арасын, қалайша ұзап кетіп барасың мені. Открываю двери без ключа, налетели как саранча. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаха. Восьмое чудо света. Барасылым қызым менің, үйге береке болып келдім,
басын жуайын қайғыр. Қолымызда болашаққа екі жолдама, екеумізге ең керегі болды сол ғана. Өзіменен алып кетсем бірге сені болама. Сүйу ол күй емес, күй ол сүйу емес. Жүрекке жиып алып, біреуден тыю емес. Сондықтан сен мені сез, тұрғанда орнында ес. Бұндай сезім жүрегінде әрдайым бола бермес. Теңіз болсам толқын